2010 жылдан бастап біздің өңірде Айгерім Дәулетбаеваның бастамасымен мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жүректен жүрекке жобасы еріктілік негізінде іске асырыла бастады. Оның аясында болашақ ата-аналарға балаларды жоспарлау бойынша психологиялық кеңес беріледі. Және жүкті әйелдерді медициналық тексеруден өткізеді. Толығырақ сюжеттен көріңіз. Жоба бойынша семелдеу бала туылғанға дейін болашақ ананың тұрғылықты жері бойынша емханаға, гинекологқа, жүктілік кезіндегі салдар мәселелері бойынша генетикке жүгінуден басталады. Әрі қарай жобаға қатысушының өзімен де қажет болған жағдайда ата-анасына немесе тарнада психологиялық кеңес беріледі. Содан кейін әйел босанғанға дейін 9 ай бойы жоба өкілдерінің бақылауында болады. Осы кезеңде олармен ана болу дағдыларын үйрететін түрлі семинарлар мен тренингтер өткізіледі. Жүректен жүрекке жобасының жетекшісі Айгерім Дәулетбаеваның айтуынша, жобада көрсетілетін қызметтерді кеңейту үшін мемлекеттік қолдау қажет, өйткені әрбір әйел ана болу бақытын сезінуге құқылы. Жүректен жүректе жобасы 2008 жылы мен тұрмыс құрып жүкті болған кезде мен жүктілік кезінде көптеген қиыншылықтармен кездестім. Дәрігерлер тарапынан бізге деген көзқарасы басқа болды, өйткені менде мүгедектігім бар да бала кезінен. Содан сол жобадан көптеген қиыншылықтар бастан өткізіп, мен айтында қанша әйел адам бар, мүгедектігі бар, осындай қиыншылықтармен кездеседі. Бірақ оған бауырлары, туысқандары кейбір кезде қолдау көрсетпейді, жақындары. Маған онда отбасымдан да ерекше бала болғаннан кейін маған ана тарапынан, әке тарапынан өте жақсы қолдау болды. Ол да мен үшін үлкен мотивация болды. Кейбір ата-аналар ондай қолдау көрсетпейді өз балаларына. Сол себепті сол жобаны, бұл ерікті түрде жоба, қаражат, финансирование ешқай жерден жоқ. Бүгінгі таңда консультативтік жоба, ол бізге келіп, мүгедектігі бар әйел адамдар бізге келіп, осындай жүкті болғың келеді, бала сүйгің келеді, өйткені әйел адам дүниеге келген кезде бірінші ана болып келеді. Жоба 13 жыл ішінде мүмкіндігі шектеулі әйелдерге 17 сау бала дүниеге әкелуге мүмкіндік берген. Олардың арасында Севара Нұрматова да бар. Ол өзінің жүкті екенін білгенде бір жағынан қуанған, алайда қорқыныш сезімі де болғанын айтады. Себебі оның емхана мен есепке алумен проблемалары болған. Осы сәттерде оған Айгерім Дәулетбаева бастаған жүректен жүрекке жобасы көмектесті. Екеуміз барлық дәрігерлермен бірге болдық. Менің баламда ешқандай патология болмайтынын растау үшін мені ары-бері жіберді. Мен өзім жауап беремін деген мәлімдемелерге қол қоюға мәжбүр болдым. Осы кезеңде менімен бірге Айгерім Маратбек қызы болды. Алматыға кесір тілігі арқылы барып, дәрігерлермен сөйлесті. Міне Аллаға шүкір, қызым аман есен қасымда. Қазір ол 4 жаста, балабақшаға барады. Аллаға шүкір, барлығы жақсы. Қазір маған жәрдем беріп жүр. Барлық қатысушылар мұндай жобалар ана болу туралы армандарының орындалуына ықпал еткенін айтады. Сондықтан дәл осындай игі іспен айналысатын жобаларды қаржыландыру маңызды дейді. Аяулым Шнасилова, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.